16 наурыз шежіре күні бабалар рухын еске алар, Құдайдан кейінгі киелі жеті ата түгел сыйланар. Бағыштап Құран әруақтарға ас беру ата салтымыз, жеті шелпек пісіріп, игі істі жалғаймыз. Сауаптан құр қалмаймыз, тағзым ету бұл парыз, имани дүние тереңдеп әруаққа дұға жасаймыз. Риза болмай өлілер, байымайды тірілер, көтеріп қазан дастархан, жиналып жұрт ас берер. Ізгілік жолдан жаңылмай, қазағым сенген бір Құдай, мейірімділік махаббат, жүректе орналған қамалдай. Бабалар рухын ұлықтап, бірлігіміз жарасын, рухани жанды таза ұстап, жүрегіміз жаңарсын.